Қазақстан мен Ресей президенттері форумнан кейін шағын құрамда келіссөз жүргізді. Қасым-Жомарт Тоқаев Владимир Путиннің сапары екі жақты қатынастар жылнамасындағы маңызды оқиға екенін атап өтті. Сондай-ақ 21-ші ғасырдағы тату көршілік және одақтастық туралы шарттың 10 жылдығы қарсаңында Астанаға келіп отырғанын құжатқа 2013 жылы 11-ші қараша күні Екатеринбургте қол қойылғанын еске салды. Бұл Қазақстан мен Ресей ынтымақтастығының маңызды құқықтық негізін алатын әрі көп жақты байланыстарды одан әрі нығайтуға жол ашатын жан-жақты құжат.